Гипотиреоз дегенimiz ағзадағы қалқанша без гормондарының жеткіліксіздігімен немесе олардың тіндердегі биологиялық эффективтілігінің төмендеуімен сипатталатын клиникалық синдром болып саналады. Гипотиреоздың клиникалық белгілері. Науқас айтуы мүмкін: мен себепсіз салмақ қосып жатырмын, диета ұстаймын, жаттығу жасаймын, бірақ көмектеспей жатыр, негізі аз жеймін деген сияқты айтуы мүмкін да. Оның барлығы негізі метаболизмнің төмендеуінен. Сіз қанша нәрсе жасасаңыз да, бұл гипотиреозды емдемесеңіз, оның барлығы тиімсіз болып саналады. Одан соң есте сақтау қабілеттілігінің төмендеуі, тілдің айналасында тістердің іздері байқалуы, дауыстың қарлығуы, жаурағыштық, ауа жетіспейтін сияқты белгілер пайда болуы, депрессия, апатия, мазасыздық, үнемі көңіл-күйдің төмен болуы, ұйқысыздық, яғни ұйқысының қанбауы, одан соң алақандардың, көздің қабығы, яғни склералардың сарғаюы, шырышты қабаттардың ісінулері, яғни тұмаудың белгілеріне ұқсайды, яғни мұрынның қабынуы сияқты белгілер байқалуы мүмкін. Одан кейін көру қабілеттерінің, яғни көздің айналасында тұман тұрған сияқты болады. Брадикардия, яғни жүректің соғыс жиілігінің төмендеуі, буындардың, сүйектердің ауырсынулары. Әйелдерде көбінесе жүкті кезінде бел аймақтары бар ғой, 8 көз, солардың ауырсынулары, аяқ-қолдардың қақсауы деген сияқты. Одан кейін терінің құрғақтығы, яғни өкшенің жарылуы сияқты белгілер байқалады. Шынтақ аймағының қараюлары, шашының көп түсуі және менструациялық циклдың бұзылысы, бет аймағының ісінуі, яғни бет мимикасы кедейленген, яғни маска тәрізді бет деп айтады. Осындай белгілер байқасаңыз, немесе бұл белгілер кейде жасырын жүруі мүмкін да. Сондықтан да диагностика өте маңызды болып саналады. Бұл белгілердің бір-екеуі ғана болуы мүмкін, яғни барлығы бірден кезде деп айта алмаймын, себебі бастапқы кезінде ол жасырын жүруі мүмкін. Бізде 3 түрі бар, аурулық дәрежесіне байланысты. Біріншісі субклиникалық деген. Бұл жерде ТТК гормоны жоғарылап кетеді, TH пен Т4 норма болып тұра береді. Ешқандай клиникалық белгілер байқалмауы мүмкін. Бұл кезде яғни жасырын сатысы да. Егер бұл асқына беретін болса, бұны анықтамайтын болсаңыз, манифестиялық сатыға өтеді. Бұл кезде де ТТК жоғары, бірақ Т4-тің деңгейі төмендеп кетеді. Бұл кезде уже клиникалық белгілері байқалады. Егер бұны да емдемейтін болсаңыз, ол асқынған сатыға өтеді, ТТК өте жоғары, Т4-тің деңгейі төмен болады. Жаңа айтып өткен брадикардия, яғни жүректің жеткіліксіздігіне алып келуі мүмкін. Полистерозит, кретинизм, миксидемиялық комаларға алып келуі мүмкін. Бұл аурудың этиологиясына келетін болсақ, аутоиммунды тиреоидит, қалқанша безінің идиопатиялық атрофиясы болғанда, Грейвис ауруына байланысты радиотерапия жүргізген кезде, йод тапшылығы болатын болса, немесе Грейвис ауруы кезінде қалқанша безінің бөліктерін алып тастаған кезінде, екіншілікті кезінде гипофиздің бұзылыстарына, ал үшіншілікті кезінде гипоталамустың дисфункциясына байланысты туындауы мүмкін. Осы айтылған симптомдардың кейбірі байқалатын болса ағзаңызда, одан бөлек біз айттық жаңа жасырын жүруі мүмкін деп айттық, сондықтан да профилактикалық тұрғыда анализдер тапсырып тұру өте маңызды болып саналады. Диагностикасында бізде ТТК, TH свободный, Т4 свободный және де анти-ТПО, анти-ТГ және де УЗИ түсіру, бүйрексіз безі жұмысының мониторингі деген сияқты ферритин, холестерин деңгейлерін тексеру өте маңызды болып саналады. Еміне келетін болсақ, йод препараттары арнайы науқастың жағдайына сай тағайындалып отырады. Бұның барлығын ерте анықтап, ерте қабылдайтын болсаңыз, емнің эффективтілігі өте жоғары болады. Яғни тезірек жазылуыңызға септігін тигізеді. Денсаулықтарыңыз мықты болсын.